Шығыста судың үстіндегі қозғалыс тексеріліп жатса, Петропавлда судың өзі тексеріліп жатыр. Өйткені теріскейде адам айтса сенгісіз жағдай болды. Қала маңындағы саяжайлардың жер астынан шыққан су жанып жатыр. Иә, кәдімгі су жанып жатыр. Тұрғындар мұны неге баларын білмейді ал. Көбі жақын маңдағы жанармай бекетінің өнімі суға қосылған деген пікір айтады. Бұл қаншалықты рас екен? Оны от пен судың ортасында жүрген орақ тілді тілшіміз Айдарбек Айтмахамбетұлы айтып берсін. Вот она. Саяжай тұрғындары құдықтан су алып тосын құбылысқа тап болды. Жер астынан шыққан сұйықтық кәдімгі бензин секілді лапылдап жанады. О, пожалуйста. Можно машины заправлять. Мы хотели баню в этот день топить. Біз сол күні құдықтың суын мойшаға тасып жуынбақ болдық. Енді қарасақ бір иіс шығады. Оны жақсақ тірдей өртеніп кетермедік. Бірден бәрін шайып сұйықтықты ағызып тастадым. Қазір сусыз отырмыз. Бұл Петропавлдағы ең ірі саяжай қауымдастығы. Қазір мұнда 2000-ға жуық учаске бар. Тұрғындар бұл жағдайды жолдың бойындағы жанар жағармай құю бекеттерінен көріп отыр. Ең жақыны небәрі 100 метр жерде тұр. Қазір мұнай тектес сұйықтықтың қайдан шыққанын олар да іздеп жатыр. Наши сотрудники осуществляют опрессовку трубопроводов. Біздің қызметкерлер қазір құбырларды тексеріп жатыр. Оларға 6 атмосфералық қысым берілді. Әзірге ештеңе байқалмайды. Тесік болса, жер бетіне шығар еді. Тұрғындардың шағымы бойынша саяжай қауымдастығына экологтар да келді. Осуществлен выезд и отобраны пробы воды. Қазір саяжайға келіп, құдық суынан сынама алдық. Оның құрамында мұнай өнімі бар ма, жоқ па, ол зертханалық сараптамадан кейін белгілі болады. Қазір саяжай тұрғындары өсімдіктерін суара алмай отыр. Суарған күннің өзінде де жаз бойы күтіп баптап келген өнімдеріміз бөлініп кетті ме деп қорқады. Сараптама қорытындысы бірнеше күннен кейін дайын болады. Экологтардың айтуынша, егер судың құрамынан шынымен де зиянды заттар табылса, оның қайдан шыққанын полиция қызметкерлері анықтайды. Айдарбек Айтмұхамбетұлы, Төлеген Иманов, Петропавл, қорытынды жаңалықтар.